Досым, ана машинаны қарашы. Бә, жақсы машина екен, иә. Ә, бізде қашан болады екен сондай машина? Бізде де болады анандай машина бар ғой, сен алдында тұратын боласың. Кеш ұстатпашы, досым. Иә, екеуміз бірге айдаймыз. Алло, Шака, брат, машина алыпсың ғой, құтты болсын, брат. Че там, айдаймыз ба? Родной, рахмет. Е, е, бірақ бар ғой, мен машинаны оформить еткен жоқпын еще, бензин де жоқ, рас. Алло, Шака, ауылдан туысқандар келе жатыр, соларды күтіп алу керек. Қайдасың сен? Бензиніңді құйып беремін, жылай бермеші. Е, родной, мен қалада емеспін, е. Еще бар ғой, машинам бат етеуіп кетті, рас. Әйтпесе мен жыламаймын ғой. Осы ма, брат? Құтты болсын, тұлпарың құтты болсын. Кеттік, бір қыдырып қайтпадық па? Родной, алдыға отырмай ақ қойшы, алдағы қызым отырады, артқа отыра салшы. Алдына қызым отырады дейсің ба? Е, брат, сен басында айтқан сөздерің есіңде ма? Мен машина алғанда екеуміз бірге жүреміз, қыдырамыз, өйтеміз, бүйтеміз. Қоя сал, мына көрімдігің сен.